шымкентте мереке күндері 162 әкімшілік хаттама толтырылып 58 жол көлік оқиғасы тіркелді ал қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге 612 полиция қызметкері жұмылдырылды тәртіп сақшыларының хабарлауынша зардап шеккендер мен қайтыс болғандар жоқ дегенмен ұрлық фактісі тіркелген қаладағы дүкендердің бірінде сатушының сөреде қалған телефонын екі ер адам ұрлап кеткен видеодан көріп тұрғанымыздай азаматтар ұялы телефон қарап жүргендей кейіп танытып бірі оны қалтасына салады Бейнебақылау камераларының көмегімен тәртіп сақшылары бірнеше минут ішінде күдіктіні ұстаған қазіргі уақытта полицейлер қылмыстық кодекстің 188 ші бабы бойынша істі тергеп жатыр келтірілген залал соммасы 450 жүз құрап отыр сондай қала құқық бұзушылықты алдын алу мақсатында болдырмау мақсатында түнгі клубтар мен көңіл көтеру мейрамханаларында рейдтік шаралар жүргізілген бұған қоса қала аумағында 58 жол көлік оқиғасы орын алды салдарынан зардап шеккендер мен дене жарақаттары жоқ